Assalamu alaikum. Теңгенің болашағы бұлыңғыр. Төл валюта құнсыздана бастағанда көбіміз осылай топшыладық. Әлі де солай ойлайтындар бар шығар, бірақ теңге біртіндеп нығая бастады. Соңғы аптада төл валюта тұрақтылық танытып келеді. Қазір 1 доллар 416 теңге болды. Кейбір ақша айырбастау орындарында 415 теңгеден саудалап жатыр. Теңге күш алуын әлі де жалғастыра ма? Сарапшылардың болжамы қандай? Бүгін осы жөнінде айтамыз. Бұл өзекті. Осы аптада қара алтын құны біраз қымбаттады, соның ықпалы болса керек, теңге де тұрақтай бастады. Brent маркалы мұнайдың бір баррелі 37 долларға бағаланды, сөйтіп 20%-тік өсім көрсетті. Сарапшылар қара алтын құны әлі де қымбаттайды деп сендіріп отыр. Жақын күндері мұнайдың бір баррелі 40 доллар болғанын көреміз. Теңгенің тұрақтауына салықтық түсімдер де әсер еткен. Бұған осы аптадағы 90-дық салықтық түсімдер әсер етті. 25 мамырға дейін экспорттаушылар мен жергілікті нарыққа бейімделген компаниялар ұлттық қор мен республикалық бюджетке 3 миллиард доллардан артық өтем жасады. Олар корпоративті табыс салығы, пайдалы қазбаларды өндіру салығы, қоршаған орта эмиссиясы сынды түрлі өтемдер жасады. Біраз сарапшы теңге күш алуын әлі де жалғастырады деп отыр, тіпті көк қағаздың құны 400 теңге болады дегендері де табылды. Оның барлығын уақыттың еншісіне қалдырған абзал шығар. Қайткен күнде де теңгенің нығайғанын ел қалап отыр. Өйткені құрсаудан енді босап жатқан жұрттың табысы ортайып қалды, теңге құнсызданса тауар тағы қымбаттайды. Бұл елімізге кедейлік қамытын кигізуі әбден мүмкін, сондықтан бұқараның теңге тұрақтап жатыр деген хабарға қуанып қалары анық. Осы аптада теңгенің долларға шаққандағы бағамы біршама тұрақтағанын байқадық. Алдағы аптада оның құны әлі де тұрақтай түседі деп сенемін. Бұған мұнай құнының өсуі мен төтенше жағдай режимінен кейін экономиканың қайта жандануы әсер етуі мүмкін. Қазақстанның үкіметі қазір үдемелі салық салу жүйесін дамыту мәселелерін қарастырып жатыр. Бұл үрдіс инвесторлар үшін өте қызықты болады, өйткені ол еліміздің инвестициялық тартымдылығын арттыруы мүмкін. Осы ретте таяқтың екі ұшы барын ойлаған дұрыс шығар, теңгенің қайта әлсіреуінде мамандар жоққа шығармай отыр. Олар 90-дық салықтық түсімдер осы айдың соңында тоқтайды, сол кезде 1 доллар 420 теңге болуы мүмкін дейді. Тіпті 430 теңгеге дейін құнсызданып кетуі кәдік. Қалай болғанда да әліптің артын баққан дұрыс, мұнай бағасының көтерілуі бәрімізге үміт сыйлап отыр. Бүгінгі айтарымыз осы, өзектіне қарай жүріңіздер.